Елімізде соңғы 5 жылда нашақорлыққа тәуелді науқастар саны кеміген. Есесіне психобелсенді синтетикалық есірткі заттарына құмар жандардың көрсеткіші көңілгін жүтпейді. Бұл туралы Республикалық психикалық денсаулық ғылыми практикалық орталығының мамандар айтты. Ал мекеменің бас директоры нашақорлықтың шырмауына байланғандардың саны ресми статистикалық көрсеткіштен көп дейді. Тақырыпты толығырақ әріптесім Гүлмарал Изатқызы тарқатады. Аты жөнін жасырып, бет жүзін көрсетпеуді сұраған азаматты 19 жасынан бастап, есірткі дейтін есерзат еліткен. Алғашында жеңіл түрін қабылдағанымен уақыт өткен сайын қажеттілігі артып, ең ауыр түріне дейін жеткен. Қазір Республикалық психикалық денсаулық ғылыми практикалық орталығында ем-дом алып жатыр, алайда дертінен әлі толық айыға қоймаған. Осының арқасында әйтеуір осы жаққа келіп емделеміз, одан кейін шығып кішкене қоямыз да. Қайттан бастап кетеміз, сол проблема болып тұр да бізде. Қайттан бастанда мына бастан кетпейді да анау ойда постоянно тяга болып тұрады. Вот это первое впечатление, когда получаешь, ана енемен тыққан кезде соны қайттан сезгің келеді да, сол ойыңда кетпейді мысалы. Түсіңе келеді, 3 жыл жүрсең де, 8 жыл жүрсең де бәрібір есіңде тұрады да ол. Сол үшін қайттан бастамау керек та, бір бастасаң болды қайттан кетеді. Төрт баласы бар әке есірткі қабылдаудан шаршап, нашақорлықтан арылатын күнді аңсайтынын жасырмады. Перзенттерінің болашағы үшін әке ретінде мен де алаңдаймын дейді. Енді қазіргі кезде балаларым өсіп келеді, мен маған ана әкесі наркоман деп біреу деп айтса, маған ол өте қатты әсер етеді. Сол үшін мен қазір қойғым келіп тұр. Сондай ниетпен өзімде пайдаланғым келмейді, шынымды айтсам, шаршап кеттім бұл жерде. Орталықтың мамандары бүгінде емделуге өз еркімен келушілер көп дейді. Мұнда күніне 20-ға жуық науқас түседі күн. Түрлі жағдаймен келгендердің жай күйін тұрақты етіп ауруханадан шығарады. Статистика бойынша ерлердің саны нашақорлық пен динамикалық бақылауда тұратын науқастардың саны ерлерде әйелдерге қарағанда әжептәуір үлкен саны. Олардың шамамен 16 мыңға жуық, және әйелдер саны шамамен 1500 адамға жуық. Біздің динамикалық бақылауда тұр. Қазіргі күні денсаулық сақтау министрлігі есірткіге тәуелділерге психологиялық және наркологиялық проблемалар бойынша кәсіби кеңес беретін мамандар даярлауға гранттар бөле бастаған. Ресми статистикаға сүйенсек, 2016 жылы елімізде жылына 30 психиатр, нарколог маманы білім алса, бүгінде 152 резидент осы бағыт бойынша дәріс алады. Сонымен қатар былтыр жыл басында елімізде 6 сауықтыру бөлімі жұмысын бастаған, ал жыл соңында тағы 13 аймақта осындай мекеме салынған. Бәрінің мақсаты бір. Гүлмарал Изатқызы, Ғани Қалауов, Алматы телеарнасы.